Армыз құрметті көрермен, Отырар телеарнасында ашық микрофон бағдарламасы. Бүгін біз әдеттегідей Тәукехан даңғылы Имран дүкенінің жанындамыз. Бүгін күн бұлтты, жауын шашында жауайын деп тұр, бірақ сонда да көшпелі студия жұмыс деп тұр. Егер сіздің қояр сауалыңыз, я ұсыныс шағымыңыз болса, ашық микрофонға келіңіз. Біз сізді тыңдауға дайынбыз. Ал бүгін Шымкент халқы қандай мәселемен бізге келер екен, бірге қарап көрейік. Саламатсыздар ма? Мен осы тұрғын Шымкент қаласының тұрғынымын. Тассайда үй соғып, сол жақта тұрып жатырмыз. Қазір мемлекеттік газ әлі келген жоқ Тассайда. Ол жерде мысалы, ол жерде қаншама халық тұрып жатыр. Бәрі мемлекеттік газ жоқ болғандықтан қатты қиналып жатыр. Мына қыс мезгілінде келеді деген газ уже қанша ай болды әлі жоқ. Үйіміз суық, балдарға өте обал. Қазіргі кезде осындай газ жоқ қаланың ішінде дегенге мен таңғалам. Бұл болмаған нәрсе ғой. Осындай 21-ші ғасырда әлге дейін газымыз жоқ. Осыған мен наразымын. Бұлай біздің өзіміздің қаланың әкіміне ризамын. Қаншама жақсылық істеп атыр, қанша жолдарды жасап атыр. Бірақ та мынау мемлекеттік газ Тассай тұрғын мекеніне қай уақытта кіреді екен, соған қатты қынжыламын. Өйткені кішкентай балдар барлығы мынандай частныйға кіргізіп алған, жаңадан кіргендерге частный бермей жатыр. Пәленбай миллион деп айтады. Миллионға кім кіргізе алады қазіргі кезде? Саламу алейкум всем. Вот хотелось бы, пользуясь моментом, сказать за вот эти вот дороги. Здесь была нормальная брусчатка, не знаю, но Акиму, походу, это не понравилось. Взял, заасфальтировал и тут перекопал. Короче, білген істеп жатыр ғой. Жыл сайын жаңа жол, жаңа бір нәрселер істей береді, хотя нормально тұрған жер еді. Мысалы, мынау қазір мусор болып жатыр. Кейін пробка. Мен пробканы қоя берші, ану су өтпей жатыр ғой қазір, как раз осень, жапырақта түсе беріп, но тазаламайды. Постоянно наводнение болып жүреді. Пробка енді ладно, құда қаласын, Кунаеваны заводам қара ашатын болса, может быть, пробка нормально болатын шығар. А так соға айтатын. Шымкент қаласының жалпы высший медициналық колледжіне ФР 24-тен жалпы сәлемді сәлем жолдаймыз. Мен осы Шымкент қаласының тұрғынымын еш уақыттан бері. Мынау 103 деген маршрут бізді вообще әбіршеді. Азанда бірінші график постоянно кешігіп шығады. А біз жұмысқа барамыз сменный. Суббота воскресенье вообще кеш шығады. Әшейін күнде кешігеді. Күніге түсінік жазамыз барып. Айхай, шу, орыс күнігі, сондай нәрсе. Мүмкіндік болса осы 103 маршрутты қадағалап, уақытысында жүретін қылып жөнге келтірсе болар еді. Мен айтатыным осы, балдар. Басқа ештеңке жоқ. Қала жақсы жаман емес. Көркейіп келатыр қаламыз жақсы. Ол жақсы, басқа айтатын әңгіме жоқ қалам. Саламатсыз ба? Мен Шымкент қаласының тұрғынымын. Мына қаладағы светофорлардың секундомерлерін алып тастады. Мен өз басым екі рет қызыл светке өтіп кеттім. 60-пен келе жатқан кезде, келген кезде жанады. Одан кейінгі мәселе жаңағы кешкі азанғы час пик пробкалар кезінде мына ГАИ қызметкерлері көбінше жұмыс істесе, мына көшенің жағасында тоқтау аялдауға болмайтын жерлерде машиналарды аялдап қояды. Соларға эвакуаторлар жұмыс жасаса. Болды, рахмет. Құрметті шымкенттіктер, сіздерді мына осы бүгінгі мына ауа райы неғып тұр, бірақ та осы бүгін сіздерге сәттілік тілеймін. Жұмыстарыңызда да денсаулық та сәттілік тілеймін. Скринингтен өтіп жатырмыз. Рахмет соған. Әлгі бәрі тегін, очередь жоқ, бәрі жақсы. Тағы не деймін, сіздерге саулық, денсаулық, жұмыстарыңызды сәттілік тілеймін. Саламатсыздар ма, Шымкент тұрғындары. Біздің бүгін Шымкентте ауа райы жаңбырлы болып тұр. Соған қарамастан барлығымыздың көңіл күйіміз жақсарық болған қалаймын. Және де мен Орталық Азия инновациялық университетінің 2-ші курс студенті боламын. Арыс қаласының 2-ші арысының балаларына жалынды сәлем. Мен қала тұрғын ретінде айтқым келеді, қазір Шымкентте бізде свет, газ, коммуналдық қымбат. Айлық аз дегенде соған кішкене қарастырып жіберсеңіздер, қазір бәрі ақша жеткіліксіз халыққа, сол үшін сол жағынан кішкене көмек болса халыққа. Мына қала көркейе берсін, қасып тастаған екен, бәрі әсем бола берсін, тек жақсылықтар болсын әйтеуір.
жүре берейік үйстіп. Сіздерге де тілерім әйтеуір. Жүре беріңіздер амасау үйстіп, түсіріп. Жақсы, бәрі жақсы. Мәйлі. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, күндеріңізге сәттілік тілеймін. Алдағы уақытта дендеріңіз сау болсын. Мына күн суытуына байланысты жылы киім киініп сақтанып жүріңіздер. Грипп ауруының өршіп тұрған кезі. Әйтеуір тек жақсылық көріңіздер, бала шағаларыңыздың қызығын көріңіздер, ауырмаңыздар. Тек жақсылық тілеймін, басқа не деймін. Шымкент тамаша қала, Шымкентте өмір сүрудің өзі қандай ғанибет. Оны өмір сүре білулеріңіз керек. Саламатсыздар ма, мен Түркістан облысына сәлем жолдағым келеді. Мен Шымкент облысында оқып жатырмын, Мардан Сапарбаев университетінде. Барлық группаластарыма, кураторларыма, апайларыма сәлем жолдаймын. Передаю привет всем своим друзьям, родным, родственникам, всех люблю, обожаю, всем желаю удачи. Несмотря на такую холодную погоду, оставайтесь такими же солнечными, как Шымкент. Құрметті көрермен, өздеріңіз көргендей, күн райы бұлтты болса да, қала тұрғындарының мінезі, көңілі әрдайым жайдарлы және позитивке толы. Бүгін біз 10 шақты адамның мәселесін тыңдадық. Сіздің сөзіңіз телеарна эфирінен және де әлеуметтік желілер арқылы жауапты тарапқа міндетті түрде жететін болады. Сондықтан келіңіз, біз сізді тыңдауға дайынбыз дегіміз келеді. Әр дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері сіздерді Тәуке хан даңғылы Имран дүкенінің жанында күтеміз.